Мен Сәлимов Тосан Бауыржанұлы, 527 топ. Мен сізге қазір өкпеттің аскультациясын жүргіземін. Ол үшін біз бірінші қолымызды өңдеп аламыз, антисептикпен өңдеп, қолымызды кептіріп аламыз. Есіміңіз, аты жөніңіз? Серікбаев Адылбек. Жақын тұрыңыз маған. Мұрныңызбен бір қалыпты дем алыңыз. Қолыңызды көтеріңіз. Артқа қараңыз. Қолыңызды жинап тұрыңыз. Ауырып жатқан жоқ па? Жоқ. Сізде өкпе тіні қалыпты, везикулярлы. Аскультацияда ешқандай патология анықталған жоқ. Рахмет.